Свечи Ниванікі, бошевский. Так, мына жерде бір свечной провод обрыв. Оған біз андай басқа қолдан свечной провод істеуге болады, вечный болады. Мына сымы қалың болады ше, специальный сымдар сатады, содан бір свечной провод істедік. Бұл бір причина. Екінші причина: бізде пропусктардың мына жерде, міне, датчик температура, бағана ошибка, міне, 63 градус болып тұр ғой. Бізде мына жерде тумблер бар екен. Бұны қоссақ, якобы вентилятор қосылады, бірақ бізде мына жерде, міне, температура, как бы датчик температуры в обрыве болады да, мына аварийный 30 градусқа түсіріп тастайды. Міне, мынаны қосамын, мына 30 градусқа өзгереді, міне. Яғни мынаны